Жол жөндөө елді мекендерге интернет тарту жастарды жұмыспен қамту. Ауыл партиясы жедел арада осы мәселелерді шешуді көздейді. Сапалы білім беруде күн тәртібінен түскен жоқ. Бұл сұрақты бір жақты ету үшін ұйым өкілдері. Ауылдан диплом алу үшін бағдарламасын әзірлемекші. Жалпы аталған партия атынан сайлауға 36 жерлесіміз түспекші. Сюжетке назар аударайық. Әлеуметтік теңдік, әлеуетті қоғам. Бұл ауыл халықтық демократиялық патриоттық партиясының сайлау алды бағдарламасындағы бағыттарының бірі. Халық қалаулысы болуға ниет білдірген жандар бес басымдықты арқау етіп отыр. Соның негізгілері ауылдағы ағайынның өмір сүру сапасын жақсарту, жас отбасыларға қолдау көрсету. В первую очередь инфраструктура. Ауылдағы өзекті проблемалардың бірі ол әрине жол. Қазір көптеген жастар шалғай елді мекендерге сапалы жолдың жоқтығынан жұмысқа орналасқысы келмейді. Ауылда интернетте жоқтың қасы. Бұның бәрін шешу үшін баршаға ортақ кешенді бағдарлама әзірленген жөн. Елді мекендегі өзекті мәселелердің бірі жастардың жұмыссыздығы. Осы орайда кандидаттар ауылдағы жас буынның білім грантын алып, қызметке тұруына мүмкіндік беретін ауылдан диплом алу үшін бағдарламасын әзірлеуді көздеп отыр. Это и образование качественных школ. Ауылдағы ұлғыздарға сапалы білім беру басты назарда. Көбісі елді мекенде қаладағыдай оқытат деп айтады. Бірақ бұл шындыққа жанаспайды. Бәрі бір айырмашылық білінеді. Сол себепті ауылға сапалы мамандарды жіберіп, шалғайдағы жастарға қолдау көрсетпекшіміз. Жалпы осы күнге дейін ауыл партиясының жергілікті өкілдері бірнеше ауылға бас сұғып кездесу өткізген. Алтынай Қазиқан, Рустам Тілеужанов, муниципалдық телеарна.